Ресейдің Омбы қаласының төріне ақшаңқан киіз үй тігілді. Солтүстік Қазақстан мен Омбы облысының арасындағы әріптестік пен достықты нығайту мақсатында теріскейліктер көршілеріне осындай тарту жасады. Шекаралас екі облыс арасында тек сауда саттықта ғана емес, мәдени салада да байланыс жоғарғы деңгейде. Жыл сайын өнерпаздар өзара тәжірибе алмасып, мерекелік шараларда бас қосып тұрады. Биыл ақпан айында болған аймақ басшыларының кездесуі барысында көршілеріміз қазақтың киіз үйіне қолқа салған болатын. Өтініштері орындалып, Омбының тарихи өлкетану мұражайы көрме залына жасауы жарасқан ақшаңқан үй тігілді. Бұл сыйлық осында келушілердің қазақ халқының тұрмысымен, салт-дәстүрімен танысуына сеп болмақшы. Это юрта с ее великолепным убранством. Сәні келіскен әдемі киіз үй біздің экспозициялық залымызда орналасып, келушілер тамашалап қазақ халқының мәдениетімен таныса алады. Бұл біз үшін баға жетпес сыйлық болды деп айта аламын. Бүгін бізде Омбы жерінде Омбы қазақтарында үлкен мереке. Бүгін біз осындай біздің ең үлкен мұражайда қазақтың қасиетті үйін, киіз үйін бізге сыйы етті. Мен өзімнің атымнан және орталықтың атынан, қазақтардың мәдени орталығынан, Мөлдірдің атынан шын жүректен рахметімді айтқым келеді. Біз көптен күткен едік.